Енді түсінікті генетикалық себептер бұл жерде ерекше орнап тұр, иә? Генетикалық. Сондықтан біздің денсаулық сақтау жүйесінің алдына қойған негізгі саясат қандай? Біріншіден жаңағы осы жанұясында, отбасында қант диабеті бар жаңағы әрбір адамды неге алу есепке алып, оны үнемі скрининг басқаруға. Сондықтан қарап тұрсаңыздар, ана себептерді өздері бүйтіп қарап тұрсаңыздар, осы жерде соны шешудің жолдары алдарыңызда шығады. 53% генетикалық себеп дегенде өте үлкен деңгей. Сондықтан осы семьясында, отбасында қант диабеті бар жанұяларға дәрігерлер қандай ерекше керек. Тек осы жағдайда да біз қан диабетінің деңгейін айтарлықтай төмендетуге жағдай туады. Туа біткен кемістіктер туралы айттық та. Әсіресе туа біткен кемістіктер біздің оңтүстік Қазақстанда, оның ішінде Шымкент қаласында ерекше орын алады. Жақында ғана Американың Англияның ғалымдары келіп осы туа біткен кемістіктері бар. Неғе отыра берді? Туар біткен кемістіктері бар балалардың арасында скринингтік тексеру жұмыстары және оның себептерін анықтауға күш салды. Арнайы жаңағы телевизияларды түсіріп зерттеу енді біздің кафедрамен қоса жүргізгеннен кейін америка ғалымдары бізге оның қорытындыларын тастап кетті. Көбінесе жаңағы бірге жұмыс жасап жатқаннан кейін сонда айта кететін нәрсе біздің Шымкент қаласындағы балалардың арасындағы жаңағы балалардың церебралдық паралиші соның деңгейі мына қорғасын зауытының айналасында өте жоғары екен. Біз қазығұрт микрорайонында болдық, 2-3 үйден кейін сондай ДЦП-мен ауырған бала кездеседі, 2-3 үйден кейін кездеседі, деңгейі өте жоғары. Енді балалардың тілін қарасаңыз аяғы өте ауыр. Себебі қорғасынның бірінші кезекте әсер ететін органы ол орталық нерв жүйесі. Соны көргенде жаңағы шетелден келген ғалымдар олар жаңағы бұл жерде арнайы бағдарлама жүргізу керек деп айтты. Сыртқы ортаның ластануы сол себепті қараңыздаршы, 30% себебі бұның қоршаған сыртқы ортаның ластануының екендігі айқын көрініп тұр көздеріңіздің алдында. Және өмір сүру салтында дұрыс өмір сүру салтында қосатын өз салмағы 39%-ға жетеді. Не себептен? Ондай балалары көбінесе жаңағы әке шешелері наркотик пен темекіні және арақты көп қабылдайтын жанұяларда пайда болады. Тек қана экологияға ғана әсер етпейді. Сондықтан осы бағыттағы біздің жүргізетін саясатымыз қандай болу керек екен? Сол жаңағы ата аналардың бірінші кезекте салауатты өмір сүру салтына бейімдеу, оларға түсіндіру. Оларға өмір сүру салтын дұрыс қалыптастыру керек екенін біз жақсы түсіндіруіміз керек. Тек сол жағдайда біз мына туа біткен кемістіктердің деңгейін барынша азайтуға мүмкіндігіміз бар еді. Мен өзінің жақын адамдардың арасында мысал келтірейін. Менімен бірге оқыған бір халық деген жігіт болды. Сол енді оның жанұясында ешкім осындай туа біткен кемістікпен туылған жоқ, генетика деп айтылған. Ал ол
Көп неме арақты көп ішеді. Жұмыс істейді, жұмыста кейін түке бар, пиу ішіп, арақ ішіп, темекі тартады. Ал ол соның екі баласы бірден дін үстінен туды. Қарап тұрсаңыздар міне, өзіміздің айналамызда сондай нелер, мысалдар өте көп. Ағайын туғандарымыздың арасында бар, басқа бар. Біздің қазақтардың бір немесі, бір жаман әдеттері ол құда той жасау барысында арақты көп қабылдайды, ішімдікті өте көп қабылдайды. Соның кесірі өздеріне де тиеді. Оно цирроз, ауыр цирроз иә. А екіншіден ол балалардың, аналардың жатырдағы балаларға болашақ ұрпаққа сондай зиянды әсер етеді. Сондықтан біздің алдымызға Рустам Әбішевичтің қойған саяси міндеттемесі ол бірінші кезекте әр адам өз денсаулығына қандай қарау керек, жауапкершілікпен қарау керек. Тек қана оған үкімет жаңағы солар денсаулығын көтеру үшін ақшаны бөле бермеу керек. Конечно, біздің медицина қызметкерінің ол міндеті адамдардың денсаулығын барынша көтеру. Алайда әр адам өз денсаулығының жақсы болуына жауапты қарау керек. Тек сол жағдайда біз жақсы нәтижелерге жетеміз. Біздің жаңағы, конечно, көбінесе жаңағы экрандарда көрсететін фильмдерде американдар жаңағы өздерінше белсенділер арақ ішіп жатқан сондайлар көреміз біздің балалар да соны көреді. Соған еліктен соған байланысты ойлаймын, жақсы өмір болса екен деп жаңағы арақты оның зиянды өздеріңіз көріп отырсыздар. Балалардың кемістіктен туып ерте жастан өліміне себеп болады. Енді генетикалық себептер біздің облыстық қазақстанда да жетеді. Себебі біздің облыстық жақта кейбір халықтар айтпай ақ қояйын, білесіздер, жаңағы өте жақын туысқандық байланыстарға жаңағы жақын құруға барады. Сондықтан мынау біздегі өзбек халқы, әзербайжандағы түріктердің арасында олардың кем кемістіктер өте көп. Осы мәселеде біз түпкілікті шешуіміз керек. Осы мәселеге де біз атсалысуымыз керек және оларға айтып жеткізуіміз керек. Себебі шуға біткен кемістіктерін өте көп болып қалыптасу әсіресе оңтүстік біздің Қазақстанда шындығында бізге үлкен қауіп туғызуы керек. Жаңа мен айттым, ол үкіметке біздің мемлекетіміздің тұрақтылығына қауіп деді, денсаулықтың нашар болды. Несебептен қауіп екендігін өздерің түсінбейсіздер. Адамдардың өлімі көп болса, ол мемлекеттің тұрақтылығы нашар болады. Тек қана ол өлімнің көптігінен емес, мүгедектіктің жоғары болуы да мемлекеттің тұрақтылығына үлкен қауіп төндіреді. Соңғы статистикалық деректерге қарағанда біздің республикамызда 460 мыңнан астам мүгедек бар екен. Өздеріңіз ойлап көріңіздерші, 460 мың мүгедек. Олар жұмыс істемейді. Қоғамдық еңбегі біздің қоғамымыздың дамуына, экономиканың дамуына ешқандай үлес қоспаймыз. Керісінше оларға не істеу керек? Үкімет ақша бөліп, олардың денсаулығын жоғарылату керек. Соған байланысты біздің жаңағы саясатымыз қай бағытта өрбу керек екен. Бірінші кезекте біз мысалы өмір сүру салтын барынша жоғары жаңағы деңгейге көтеріп, өмір сүру сапасын арттыруымыз керек. Ол үшін әр адамды жақсы әдеттерге тәрбиелеуіміз керек. Ол үшін әрбір дәрігер оған атсалысу керек. Әрбір дәрігер жаңағы отырған жерде, жүрген жерінде да дәріс беру керекті бір, содан кейін отырған жерінде мысалы медицина қызметкерлерінің міндеті бірінші кезекте салауатты өмірге тәрбиелеуіміз керек. Біздің жаңа айтып түсіндірмесек біз дәрігерлер айтып түсіндірмесек біз деген өзіміз жаңағы үлгі көрсетпесек онда біздің тұрғын халықтарымызды сол баяғы әдет ғұрпын сақтап денсаулықтарын өздерін бұзып болашақ ұрпаққа үлкен зиян алып келеді. Сондықтан мен бірінші кезекте айтар едім біздің дәрігерлердің арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру. Бірге жаңағы отырыстарға, той тұмылаққа бара қалсаң дәрігерлердің өздері сондай арақ ішіп, темекі тартып бір жақсы емес үлгілерді көрсетіп жүр. Оның өзі біздің қоғамға үлкен зиян тигізеді.
sizin cenabı memleketinizin prahta oluşun. Onun korkansını arttırmak için biz deyken bunlarca yeni sağ ufakı alıp geliyoruz gelin. Şöyle gelişecek adamların diye sağlığına mıhtı oluruz. Sol canlıya da bana bizim memleketimiz prahta olur. Ülken olsa ciğer almağımızda korkak kalırdım. Bir de bir yolu o ufakımızın diye sağlığına mıhtılar. Tuğlatın bağlıların, yüge gelip bağlıların aman esen uyuyun ki cenabı. Болашақта еліміздің одан ары үлкендігіне экономикасы дамуға үлесін қосуын қамтамасыз етуіміз керек. Осы бағытта біздің республикада қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Сол бағытта біздің республикада осы саясатты жүзеге асыру үшін біздің республикада саламатты Қазақстан деген мемлекеттік бағдарлама қабылданды. Енді оның қабылданған мақсаттары арнайы индикаторлармен белгіленген. Енді біздің республикада осы денсаулық жағдайы дұрыс бағалау үшін бізде интегралдық көрсеткіш ретінде біріншіден өлім көрсеткіші, екіншіден орташа өмір сүру ұзақтығы қабылданды. Мысалға өздеріңіз алдарыңызда көрдіңіздер, 2013 жылға дейін халықтың өмір сүру жасының ұзақтығы 69 аянда қарайды, 69.5 жаңа жасқа дейін ұзарту. Ал 2015 жылға дейін 70 жасқа дейін көбейту қойылған. Бірақ кешегі өздеріңіз көргеніңіздер, Қайырбеков Сәлидат министріміз сөйлегенде айтты. Біздің халықтардың өмір сүру ұзақтығы қанша қатты дейді? 70-ге жетті деп айтты. Ол не деген сөз? Біздің жаңағы жүрісі барған осы бағытта денсаулықты көтеру бағытында жүріп жатқан саясатымыздың өте тиімді болатынын көрсетеді. Әсіресе әлеуметтік маңызды үлкен ауруларға қарсы жүргізілетін профилактикамыздың өте жақсы нәтиже беріп жатқанын көрсетеді. Енді давай аналар өлімін қарастырып көрейік. 13 жылға дейін аналар өлімінің әрбір 100 мың тірі туған балаға шаққандағы деңгейі 28.1 жаңағы предсемейлігі дейін төмен беру керек деп есептеген да осы жерде қарап тұрсаң. Ал біз деген бұл деңгейден өтіп кеттік. Қазіргі таңда аналардың өлімі деңгейі біздің республикада 22 предсемейлігінен төмендеді. 20. Сонда біз 15 жылға алдына қойған мақсатты да орындадық. Бұл жақсы нәтиже ме? Жақсы нәтиже. Оған қол жеткізу бізге оңай болған жоқ. Өздеріңіз білесіздер. Мемлекетіміз жаңағы біріншіден арнайы перинаталдық орталықтар ашып қатерлі себептері бар барлық әйелдердің бәрін қай жерде біледі перинаталдық орталықтар ауылдарынан алыс елді мекендерден перинаталдық орталықтарға жіберіп мемлекеттің арқасында осындай жақсы нәтижеге жетісіп отыр. Себебі перинаталдық орталықтардың барлығы жаңа аналар мен балалардың өмірін қорғауға қорғап қалуға арналған құралдармен қорғалым шарттар. Екіншіден осы перинаталдық орталықтардағы дәрігерлердің біліктілігін арттыру жұмысы өте жоғары деңгейге қойылды. Біздің жаңағы мамандарымыз шетелдерде білім алып біліктілігін арттырды және осы жергілікті жердегі жоғары оқу орындарында біліктіліктерін арттырып жақсы нәтижелерге жетіп жатқан жағдай бар. Жақында ғана осы ШТВ деген телекомпанияда дөңгелек үстел болды. Сол жерде осы мәселені қарастырып жаңағы көзім жеткен нәрсе біздің жаңағы акушер гинекологтар қазіргі таңда жоғары деңгейде жаңағы жақсы жаңағы стандарттарға сай жұмыс істеп салмағы 500 грамм болатын ұрпаққа дейін мансапқа біз ондай осы уақытқа дейін 2010 жылға дейін біз ондай деңгейге жеткен жоқ едік. Өздеріңіз білесіздер. 2010 жылға дейін біз ондай жасамағы 500 грамм дейін балалар құтқарған жоқтығымыз. Енді міне құдай қаласа салмағы 500 грамға дейін жететін балалардың да өмірін аман сақтап қалды. Алайда ол да дұрыс деп есептелінбейді. 500 грамм салмақпен туылған бала ол жетілмеген бала. Өздеріңіз келесі біздің жаңағы алдымызға қойған мемлекеттің тапсырмасы саясаты сол 500 граммға жеткенде балалардың тууын барынша азайту. Барынша жетілген ішкі ағзаларының бәрі толық
Диалоги отурууда жумуш аткаратын балдарды күнгө келтирүү. Себеби жетилмей турган балдардын мүмкүнчүлүгү кандай болот? Болжотун алуушат болот. Болошок мүмкүнчүлүк турат. Мисалы, орталык нерв жүйөсү жетилген бала туулса, онун баары толугунан калыпка келет. Себеби ал ананын ичиндеги алатын жанагы кажетти белоктар менен микроэлементтердин аркасында ошондой дарежеге кол жеткен. Сондуктан биздин республикадагы осы саладагы мемлекеттик саясат, медициналык саясат казырды салмагы жанагы калыпты жана де толугунан жана жетилген кезеңи толугу кезеңи келген балдарды күнгө алып келет. Осы багыттагы жумуштарды биздин республикада арнайы бағдарлама бойынша жүзеге асырып жатырмыз. Ол деген өте жақсы. Және де қазіргі таңда жүктілігі бар, бірақ қатерлі себептері үлкен аналардың бәрін дер кезінде перинаталдық орталықтарға жатқызып, екі ай болсын, үш ай болсын толығынан қарап, қажетті жаңағы дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етіп, олардан дені сау ұрпақтың дүниеге бағытталған жұмыстар өте қатты жүргізіліп жатыр. Қолға алынып жатыр. Тағы да алға жүрсіңізші. Да, сонымен жаңағы мен сіздерге айтып өттімді адамдардың республика тұрғындарының денсаулығына кері әсер ететін себептерге қарсы жүргізілген медициналық мемлекеттік саясаттың осындай ерекше. Ал енді қазіргі таңда денсаулық сақтау саласындағы қалыптасқан жағдайды талқылай отырып, біз жаңағы қазіргі таңда денсаулық саласының жаңағы күшті жақтары мен жетімсіз жақтарына біз баға бере аламыз. Ну, өздеріңіздің алдыңызда маңызды айтып көрінді. Біздің денсаулық сақтау саласының басын күшті жақтары деп қандай мәселелерді айта аламыз? Күшті жағы деп ең бірінші кезекте айта бердім, ол біздің денсаулық сақтау саласының нақты мемлекеттік бағдарламаның аясында жұмыс істеуі. Өздеріңіз көріп отырсыздар, саламатты Қазақстан, иә, бірыңғай ұлттық жүйесі денсаулық сақтау саласының соларды нақты интегралды көрсеткіштермен бағалай отырып жүзеге асыру біздің республикамыздың денсаулық сақтау саласындағы жақсы нәтижелерге жетуіне бірден бір себеп болды. Ол күшті жақ па? Күшті жақ емес. Ол күшті жақ. Екінші, біздің денсаулық сақтау саласындағы үлкен жетістік және күшті жақ деп есептеймін. Мемлекеттің осы салаға аямай қаржы жұмсауы, иә? Үшінші жағын айтар едім, мысалға мен жерге бәрін алып қойып, үшінші жағын айтар едім, ол қазіргі заманда біздің осы мемлекеттік медициналық ұйымдарда мамандардың біліктілігін арттыруға барынша күш салу. Шетелдерде оқытып қажетті мамандарды даярлау басшылығында кардиология саласы болсын, онкология саласы болсын, жаңағы эндокринология саласы болсын, физиатрия саласы болсын, осы бағыттағы дәрігерлердің кез келгенмен сөйлессеңіз, барып айтады, мен Европада оқыдым, мен Америкада оқыдым, мен Германияда білім алдым, мен Японияға барып келдім, көрдім дейді да. Көре көрсең боласың деп осыны айтпаған. Жұмыс істе, көріп, біліктілігім артып келген маман, бұл жерде де сондай жоғары деңгейде не бар? Медициналық көмекті береді. Саясат дұрыс саясат па дұрыс емес? Мектеп орны саясат және біздің мемлекетіміз осы бағытта қаржыны аямай бөледі. Келесі жақсы күшті дүниесі дәрежесі халқының негізгі медициналық демографиялық көрсеткіштерінің жақсаруы. Өздеріңіз қойып отырсыздар. Ең үлкен интегралдық көрсеткіш ол халықтың тұрмыс халықтың орташа өмір сүру ұзақтығының артуы. Мен жаңа айттым, 15-ші жылға жетемін деген орташа өмір сүру ұзақтығының деңгейі 70 жас деген. Бүгінгі таңда 14-ші жылдың басында уже біз 70 жас дейміз. Ол деген сөз қалай? Біздің осы бағыттағы жүргізіп жатқан саясатымыздың қандай болғаны? Тиімді болғаны, ұтымды болғаны және оның жақсы бізге нәтиже беріп отырғаны. Ал енді
әлеуметтік мәнбат ауылар бойынша сырқаттанушылықтың төмендігі керуі деп айтып отырмыз. Мен айтып отырмын, екі бағыттағы біздің көрсеткішіміз аса жақсы болып отырған жоқ. Бірінші бағыты қан айналу жүйе сауруларының жаңағы профилактикасы емдеу соның немесінен олардың мүгедектігіменен өлім деңгейінің төмендеуі деген мәселені біз толық шешіп аламыз. Бұл жерде аурушаңдық көрсеткішінің өлім көрсеткішінің деңгейі төмендемеген. Екінші ол жарақаттармен күресуге өздері, бірақ алайда бұл жерде медицина саласының қатысы аса үлкен еместігін байқадыңыздар да. Біріншіден ол салауатты өмір сүруді әдеттерін қалыптастыру аса жетпей отыр. Екіншіден қандай жауапкершілік адамдардың өздерінің жауапкершілігі жоғары емес, соған байланысты біздің тұрғындардың арасында сырқаттанушылық пен өлім деңгейінің жоғары болғандығы. Яғни енді тағы да бір жақсы жағы қазіргі жетістіктер денсаулықта жалғасын бар. Уақыт тоқтап кетті. Кешіріңіз. Жақсы бір жетістігі деп есептеймін, ол жаңадан салынып жатқан медицина мекемелерінің көбеюі. Халықты қажетті жаңағы медицина мекемесінің төсек орындарымен қамтамасыз ету, жабдықтау, құрал саймандармен қамтамасыз ету және білікті мамандармен қамтамасыз ету бізде жақсы деңгейге қойылған. Ол біздің жаңағы денсаулық сақтау саласындағы жаңа жеткен күшті жетістіктерімізді деп айтуға болады. Және де біздің жаңағы үлкен жетістігімізге барлық аудандарда және елді мекендерде телемедицинаны қойып сол арқылы ауырған адамдарға не кеңес беруге, медициналық дәрігердің кеңес беруі жақсы жолға қойылған. Соған байланысты көптеген адамдардың өмірі қауырт аурудан туындаған өмірі ұзақ, қазіргі біздің интегралдық көрсеткіштерге оң әсерін беруі қажет. Оның өзі бізге үлкен жаңағы көмек. Ал енді дәрі дәрмекпен қамтамасыз ету ол жеке саясат. Оны өздеріңіз білесіздер, формулярлық жүйемен жүзеге асырып отыр. Соның арқасында дәрі дәрмектің аса қымбаттап кетуінің жоқ екенін, ал халыққа сол керек қажетті деңгейде және сапалы дәрі дәрмекті жоғары емес бағамен алу тұрғындардың денсаулығына өте пайдалы әсерін тигізіп жақсы нәтижеге қол жеткізу саясаты біздің жүзеге асырылып отыр деп айтуға болады. Келесісін көрсетіңізші ол өзі. Мысалға айтып өтейін, оның әлсіз жақтарымызда бар, жақсы жақ деп айта беруге болмайды, конечно. Біздің медицина саласы, денсаулық сақтау саласын одан артық дамытуға, саясатымыз одан артық күшейтуге жол көп. Оған міне өздеріңіздің жаңағы көздеріңіз алдында. Біріншіден ауылды жердегі медицина мекемелерінің материалдық техникалық тұрғыда төмен жабдықталуы. Байқайсыздар, көптеген елді мекендерде даже фельдшерлік медпункттер жабылып қалды. Сол саясатты мына жерде біз өзіміз әлсіз жағы деп айтатынбыз, себебі тұрғындар қажетті медициналық көмекті даже орта деңгейдегі көмекті алмайтын жағдайлар болады. Сондықтан ол біздің денсаулығымызға кері әсер ететін себептің бірі болып табылады. Осы дұрыс емес пе? Енді екіншіден жаңағы қазіргі таңда тұрғын жаңағы жұмыс істейтін жұмысшылар жаңағы денсаулығы үшін өндіріс орындарының жауапкершілігін арттыру мәселесі. Себебі көптеген жаңағы өндіріс орындары тұрғын жұмысшылардың денсаулығына шамаған кезде бірден олар не бар жұмыстан шығарып жібереді. Олардың денсаулығына жайып бергісі келмейді болашақ. Ал негізінен олардың ауруға шалдығының негізгі себебі өндірістік ортаның жайсыз болуы өздерін көрсетеді. Мысалы металлургия зауыттарында, фосфор зауытында, химиялық зауыттарда бұл жерде адамдардың денсаулығына кері әсер ететін себептер көп. Ал енді олар белгілі бір уақытта қызмет еткенде олардың организмінде цирроз ауруы пайда болуы мүмкін, өкпенің аурулары, жүректің аурулары пайда болуы мүмкін. Ал ол жағдайды пайдаланып жаңағы жұмыс берушілер не істейді? Бір екі жыл пайдаланып адамдар жұмыстан шығады. Значит, өндіріс орындағы жұмысшылардың денсаулығына
Bugün kaup yani onun çıkarıyorlarının kamplarında ucuz dediniz. Bu yerinde bütün aziz canımız onu zandıktır diye yapmamız gerekiyor. Cumhurbaşkanı'nın kokulunu. Medisina var, dinsallık saktav meselesi değil, o kokulun korban meselesini cekildirmemiz gerekiyor. Sonuç için biz kuruyorsunuz gerekiyor. Biz deputatların kuşun faydalanmamız gerekiyor. Halbuki sol çağrı cekildirmemiz gerekiyor. Buna bugün azamantlar derdlerimizin katılmasıydı, hukuklarının iskası, inaklı tetiklerinin olmalı. Arnay zan kabulda, derdlerimizin katılması yedirdim, jobasın desem, azamantlarda arzan ve nesap alıp derdlerimizin katılması yedirdi, yüzeyi asılımız gerek. Bunların beri, oluşakta bizim iski asılımı kajet edildim, şaralarımız ortamda. Енді жерде бір 4-ші элемент пункт бойынша айтып өтейін. Ауыл мен қала тұрғындарының арасындағы медициналық көмекті қамтамасыз ету сапасының айырмашылығы туралы. Өздеріңіз білесіз, аудандарда, ауылды елді мекендерде медициналық көмектің сапасы айтарлықтай төмен өзгермейді, себебі бейімді медициналық көмек ол жерде дамымаған. Ауылдық жерде алыс немелерде орналасқан. Мен өзім жаңағы вакцина бір мысал келтіріп кетейін. Омызыратта демпрофилактика секторында жұмыс істегенде басқармамын. Енді көрген кішкентай ауыл, 20 шақты үй бар, адамдардың саны, бірақ бұл жерде кішкентай ғана медпункт орналасқан екен. Барып тексеруге барғанбыз ба? Барсам жаңағы жерде фельдшер жоқ, қайып кеткен белгісіз. Ал дәл сол медпункттың алдында бір әйел босанайын деп жатыр. Тяжелое положение. Мен қорқып кеттім. Енді мен Чандараға бардым ғой. Мен қорқып кеттім. Оны тез жаңағы өзіміз скорыймен бардым, скорыйға салып алып келдім енді. Құдайдың өзі мені соны құтқаруға жіберген сияқты болды. Қарашы, жаңағы кісіні алып келдім. Егер сол жерде ол медициналық көмекті уақытысында алмаса, күш жерден кейін ол әйел өліп қалуы мүмкін, несі баласы өліп қалуы мүмкін. Бұныңызба сол жағы жеткіліксіз. Қала тұрғындарына, конечно, қол жетім жерде перинаталдық орталықтар бар. Иә? Қала келген ауылға байланысты жаңағы жарақатты емдеу кезінде басқаның не болған да жедел көмек дайын. Ал ауыл тұрғындарына арасында ол жеткіліксіз. Сондықтан Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың айтқан бір үлкен дүниесі бар, тапсырмасы бар берілген саясат. Бәрі кішігірім елді мекендердің бәрін жойып, оларды ірі елді мекендерге ауыстырып, қажетті коммуналдық, медициналық, жаңағы білім беру сапасының бәрін арттыруға жағдай туғызу керек. Оны айтқан осыдан 20 жыл бұрын, соның бәрі әлі іске аспай жатыр. Бірақ кейін кезде байқайсыздар ғой, қалада жаңағы болашағы жоқ ауылдардан тұрғындарды көшіріп алып келе жатыр. Сол саясат қазір бірте-бірте жүзеге асырылу үстінде тұр. Бірақ толық шешімін тапқан жоқ. Мынау бесінші пункт ол медицина кадрларын даярлау сапасының жеткіліксіз деген пункт ол өзімізге байланысты. Енді, конечно, шет елдегі сияқты біз қазір бүгінгі күні мамандарды осындай толыққанды, білікті, бейінді, жаңағы сана сезімін жоғары етіп дайындап жатқан жоқпыз, бірақ соған қарай ұмтылыстар өте мүмкін, өздеріңіз білесіздер. Жаңағы қазір жаңа стандарттар адамдарды медицина қызметкерлерінің біліктілігін арттырудың жаңа стандарттары жасалынып, осы жұмыстар қолға алынған, өздеріңіз білесіздер. Айтарлықтай жетістіктер бар, бірақ бұл саясатты толық шешуге әлі мүмкіндікті толық пайдаланылған жоқ деп есептеймін. Сонымен біздің бұл жерде тағы да 5 пунктымыз бар. Оның бәрі жаңағы кадр мамандарды дайындауға және пациенттердің құқығын қорғау мәселелеріне арналған. Мен пациенттердің құқығын қорғау мәселесі қатты қолға алынып жатқан өздеріңіз білесіз. Бұл салада тек қана біздің медицина қызметкерлері жұмыс істеп жатқан жоқ. Өздеріңіз білесіздер, пациенттердің құқығын қорғауда қандай баспасөз құралдарында өздерінің үлесін қатты қосып жатыр. Ол деген біздің
yerimizin prezidentinin arnaya tapsırması tırgınlardın, denizalık turuğa bərdak şuan büyüklüğün bərdak şüyesin olsun. Yani onların kubiyonun safalı medisinin okulunu aldı, kazanması. Karakterlerimizde bizim elimizdeki denizalık sırasında sayısal doğru şoğla kurulgan yani de yakın dolaşanlar gibi. Tümdağınlarımız tarafından sıraklarımızı sayıda edelim. Ne dairesiz?